Қазақстан президентінің атына ораза айт мерекесіне орай шетел басшылары мен халықаралық ұйым жетекшілерінен де құттықтау жеделхаттар келіп жатыр. Атап айтсақ, Түркия президенті, Сауд Арабиясының королі, Иордания королі, Кувейт әмірі мен Кувейттің тақ мұрагері, Иран, Палестина, Йемен, Сингапур президенттері, сондай-ақ Түркі кеңесінің бас хатшысы мен Иерусалим патриархы мемлекет басшысына зор денсаулық, бақыт және табыс тілеп, Қазақстан халқының өсіп-өркендей беруіне ниеттестік білдірді.